Жастарды кешенді қолдау мемлекеттік саясаттың басымдығына айналуы тиіс деген елбасы халыққа жолдауында. Президенттің сөзін назарда ұстаған облыстық білім басқармасы студенттер арасында «Шығыс жұлдыздар» атты облыстық әдеби өлкетану сайысын ұйымдастырды. Шығыс жұлдыздар атты облыстық әдеби өлкетану сайысы қаламыздағы білім ордаларының бірінде өтті. Оған техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарының студенттері қатысты. Жастар арасындағы байқаудың өтуіне Шығыс Қазақстан облысының білім басқармасы ұйытқы болған. Туған жерге деген сүйіспеншілік, шынайы патриотизмнің айқын көрінісі деп елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтқандай, Шығыс Қазақстан облысының өлкеттану және аймақтың тарихи мұрасын насихаттау мақсатында және өлкеміздің ұлы жазушы ақындарының шығармашылығын жас студенттерге тереңінен таныту мақсатында. Екі күнге созылған сайыс екі бағыт бойынша қазақ және орыс тілдерінде өткізілді. Туған өлке аясында атты бағытта қатысушылардың өлке тану және аймақтың тарихи мұрасын насихаттау бойынша үздік ғылыми жобалары іріктелді. Кітап бейне бағытында олар поэтикалық және прозалық шығармалар бойынша бейне баян немесе 9-20 ғасырлардағы жазушы ақындардың шығармаларынан үзінді ұсынды. Зерттеу жобасын алып келдім, яғни ереке сазы туралы алып келдім. Ереке сазының тарихы зерттелуін өзім түсіндіріп өттім. Бұл еліміздің және де алдағы ұрпақтардың жақсы білу үшін, өзінің тарихын жақсы меңгеру үшін керек әрине. Сайыс мәнерлеп оқитын белсенді насихаттаушылар аясын кеңейтіп қана қоймай, кітапты насихаттайтын жобаларды жүзеге асыру мен жастардың әдеби шығармашылығын дамытуға ықпал етеді дейді ұйымдастырушылар. Шара нәтижесі бойынша жеңімпаз мен жүлдегер атанған қатысушылар әдебиетшіл Шығыс атты туристік бағыт бойынша мәдени танымдық саяхатқа қатысуға мүмкіндік алды. Гүлназ Қаукен, Қарлығаш Еркін, Мерей Жақманов, Семей телеарнасы.